Biz ешкімді де қиындықта қалдырмаймыз. Әлеуметтің басына түскен қиыншылықта ел болып еңсереміз. Осыны негізге алған Түркістан облысы әкімдігі және Аманат партиясы Түркістан филиалының ұйымдастыруымен Қостанайдағы апатқа байланысты 72 тоннадан астам гуманитарлық көмек жөнелтілді. Азық-түлік өнімдері, ауыз су, жеке гигиеналық заттар және төсек жабдықтары Мақтаарал ауданы, Арыс және Түркістан қалаларында орналасқан қабылдау пункттерінде жиналған. Қостанайдағы өрт оқиғасы туралы хабар келісімен Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов барлық облыстық филиалдарға көмек ұйымдастыру туралы тапсырма берген. Облыстық партия филиалы жанынан ашылған қабылдау пункті 4-ші қыркүйектен бастап гуманитарлық көмектер қабылдауда. Алғашқы күннің өзінде қалалық мәслихат депутаттары жергілікті жомарт азаматтар ең қажетті және жолға жарамды заттармен қамтып үлгерді. Енді Қостанайдағы қазіргі табиғи апат тұтас елге түсіп жатқан сын деп ойлаймыз. Мындай жағдайда әрине шет қалып үнсіз қалу жарамайды. Оның үстіне біздің елімізде де, біздің облысымызда да білесіздер, Арыс апаты Мақтааралдағы су тасқыны кездерінде осы Қазақстанның барлық аймағы, соның ішінде Қостанай өңірі де ерекше қолдау көмек жасаған болатын. Соған сәйкес біз бір суткадан бері осы көмектерді ұйымдастырумен айналысып отырмыз. Жергілікті облыстық әкімдіктің және аудандық қала әкімдерінің қолдауымен қазіргі кезде осы тиісті көмектер жинақталды. Әсіресе Мақтаарал және Арыс ауданында ерекше белсенділік жасап отыр. Жалпы көлемі 72 тоннадан астам азық түлік және қажетті құрал жабдықтар, көрпе төсек орындары дайындалып отыр. Бір тәуліктің ішінде Мақтаарал ауданы, Арыс және Түркістан қалаларынан жалпы 4 жүк көлік гуманитарлық көмек жиналып Қостанайға жолға шықты. Көмек қолын созғандар қатарында ассамблея мүшелері және де жеке кәсіпкерлер бар. Сайрам ауданы жастары, түрлі ұлт өкілдері сол Қостанайда болған ауыр оқиғаға өз көңілімізді айтып, олармен бізді бірге екенімізді жеткізіп, міне жеке автокөліктермен де шығып кетіп жатырмыз. Бұяқта да берген жүктерді де артып, халықтың несін жеткізейін деп әрекет жасап, көп десіп, сол мәселе бірге боламыз деген үмітпен жолға шықтық. Гуманитарлық көмекке бірқатар мекемелерде өзіндік үлесін қосты. Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің ректоры Жанар Темірбекова бастаған ұжым 400 дана көрпе төсек жеткізді. Сондай-ақ 500 мұғалім бір күндік жалақыларын біз біргеміз қорына аударды. Аталған көмекті Қостанай облысына дейін жеткізу Жастар Рухы Жастар Қанаты аймақтық филиалының белсенділеріне жүктелді. Арыс Мақтааралды көрген Түркістан облысының азамат жастары ретінде Қостанайда орын алған төтенше жағдайға арнайы барғалы тұрғанбыз. Бізбен бірге 10 ерікті жас топтасқан, олар осы өңірлерде тәжірибе жинаған жастар. Біз алдағы істерде осындағы мысалық бір халыққа ертерек эвакуациялануына, жақсы орналасуына мүмкіндігінше жұмыс жасайтын боламыз. Волонтер жастарға шынайы алғысымызды білдіреміз. Қостанайға көмек беруге кеткен өңірдің 10 белсенді жасы апатты қалпына келтіру жұмыстарына қатысады, зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсетеді. Нұрмахан Кенжехан, Айнұр Бекташ, жаңалықтар Түркістаннан.